Assalamu alaikum, hürmetli körermen, tikelei eferde talkı xabarı. Äni mine dep közdü aşıp jumğanşa referendum ötötün künde tayau qaldı. Endi erten senbi tınıştık günü, ar günü barlığımız saylau uçaskelerine barıp referendum ötküzüge tügeldey atsalısamız. Endi osı bir ay boyu atkarılgan jumıs, jalpı ertengi günü referendumnın ötü erejeleri, dauıs beruudun tärtibi turalı bir sıpıra osı xabarımızga kelgen sarapçılar men oyumuzdu ortağa salamız. Hürmetli körermen, sol referendum gününe arnalgan kökelerinizde jürgen savallar, suraklar bolatın bolsa, bizdin 40-17-57 nömrine xabarlasıp koysağınızdar boladı. Bugün naqtı sol kim kay jerge barıp kalay dauıs beret degen jalpı onun dauıs beruudun esepteluu degen siyaqtı bir sıpıra osı referendumğa baylanıstı suraklardı özlerimizden talqılaymız. Olay bolsa men köp kütürme körermenler men kelgen sarapçılarımı tanıstıra keteyin. Gülnar Kojağılqızı, Amanat Partiyasının Almatı Oblıstık Atkarışı Xatçısı, Oblıstık Mäslihat Deputat. Hoş geldiniz Gülöke. Qaharman Jaqsılıq, Ortalık Saylau Komissiyasının Müşesi. Hoş geldiniz Kake. Jäne Qazaqstan Xalq Partiyasının Almatı Oblıstık Filialının Törayımı, Almatı Oblıstık Mäslihatının Deputatı Säule Tasqınbayqızı. Hoş geldinizler, hürmetli qonaqtar, xabarımızğa. Endi biz soñğı keşede osı referendumğa arnağanbız xabarımızdı. Bugün de osı soñğı xabarımız boladı. Üytkeni endi bul günden keyin, erten günden bastap barlığımız bilemiz. Eşqanday da bul referendum turalı ügüt nasihat özge de üyimdastıru ya bolmasa tüsündürme jumıstarı toqtatılat. Ar günü barlığımız taŋğı saat 7'den bastap, solay ko'y. Әргіміздің мынау ял телефонымызға басқа да қағазбен келген мекенжайға барып дауыс береміз. Енді осы әңгімемізді бірден неден бастасақ, түсіндірме жұмысынан. Жәке, өзіңізден иә. Жалпы біз енді жұрт осы бесі күні әркім өзіне бөлініп берген жаңа учаскеге барып дауыс беретін жөнінде қалай барады, кімген kim qanday nərsəyə haqlı, nə nərsə zangdı, nə nərsə zanga tonpaq kələk degen bir tərtibin ərizələrini aytıb getsəniz. Qayırlı gün barşağınızğa. Özləriniz bilisizlər, osı mavsum ayının 5-si günü Qazaqstan Respublikasında ülken nauğan, yani referendum boladı. Referendum kezində endi Almatı oblasında referendum komissiyası mümkünlüğünçe толқанды жұмыс жасады. Қазіргі таңда 1053 сайлау учаскесі дайындалды. Облысымыз бойынша. Облыс көлемінде 1053 сайлау учаскесі дайындалды. Осы учаскелерде жалпылама алғанда 7636 біздің референдум комиссиялары жұмыс жасайтын болады. Ол кісілердің барлығы, жаңағы мамандардың барлығы толыққанды оқытылды. Осы науқанға да оқытылып, 80-нен аса семинарлар, оқыту курстары ұйымдастырылды. Арнайы жалпылама енді ертең күннен бастап, бүгін түнгі сағат 12-де жергілікті атқарушы органдар тараптарынан, түрлі партиялардың тараптарынан үлкен жаңағы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп өтті. Бүгін түнгі сағат 12-ден бастап оның барлығы тоқтайтын болады. Ертең тыныштық күні. Бесі күні таңғы сағат 7-ден бастап барлық біздің жаңағы аталып кеткен сайлау учаскелері толық ашылатын болады. Дауыс беруші азаматтардың барлығы таңғы 7-ден бастап кешкі сағат 8-ге дейін барып өздерінің жаңағы ойларын білдіретін болады. Бұл жерде енді қазір көп сұрақтар туындап жатыр. Бізде мынау осы сайлау бюллетенінде қандай нұсқалар болады, кім қалай жауап береді деген дүниелер туындап жатыр. Енді осыны бірден айтып кетсек болады. Бізде енді сайлау бюллетені бекітілген. Осына ана камераға қарай. Орталық сайлау комиссиясымен бекітілген бюллетен. Мына осындай бюллетенге әркім барып, учаскеден осындай қолына бір-бір бюллетен алады. Иә. Осындай енді барған кезде өздеріңіз білесіздер, әр азамат өзінің тіркеуі бойынша тіркелген сайлау учаскесіне барады, өзінің жеке басын куәландыратын жаңағы жеке куәлігін алып барады. Содан кейін барып сол жерде тіркеліп, мынандай бюллетен беріледі қолына. Бюллетенді бергеннен кейін әр адам өзінің пікірін осы бюллетенге қалдыратын болады. Бұл жерде яғни екі нұсқасы беріліп тұр.
Я қолдаймын, одан кейін болмаса жоқ қолдамаймын деген. Екі нұсқа ғана. Екі нұсқа ғана беріп тұр. Әр азамат өзінің ойын білдіргеннен кейін жаңағы жәшіктерге осы бюллетендерді салатын болады. Содан кейін барып кешкі сағат 8-ден кейін жаңағы сайлау участоктары жабылады. Одан кейін барып сайлау участогындағы біздің комиссиялар осы бюллетендерді санайтын болады. Енді мысалға маған ұял телефонға келіп жатыр. Менің өзі жаңағы тұрғылықты жерім бойынша, тіркелген жерім бойынша сіз мына жаңағы сайлау учаскесі дейміз ба? Сол жерге барып дауыс бересіз деп. Енді кей жағдайда мысалға адам осы бүгін табан асты басқа бір жаққа сапарға шығып кетуі мүмкін. Я болмаса кейде жаңағы бір жерде тіркеліп, ол бір қала болса да тіркелген жері бір жер, бірақ тұрып жатқан, нақты тұрып жатқан жері басқа жер болса, онда қалай кез келген жерге барып дауыс бере ала ма азаматтар? Егер азаматтар мысалға аяқ асты ғой, қазір сапарға шығып жатады, түрлі жағдайлар болып жатады. Енді ертең, яғни тыныштық күні кешкі сағат 6-ға дейін есептен шығарылып куәлігін ала алады. Мысалға шамамен айтайық, мен осы Талдықорған қаласында тұрсам да шамамен айтайық, Алматы қаласына не болмаса басқа қалаға кетіп бара жатқанын мен біліп тұрмын. Өзімнің сайлау участогіме барам, есептен шығару куәлігін аламын ол жерден. Есептен шығару куәлігін алып, содан кейін жаңағы қалаға барған кезде қай сайлау участогі маған жақынырақ, сол есептен шығару куәлігін көрсетіп, яғни сол жерде мен өзімнің ойымды білдіретін боламын. Бұл жерде осындай шара бар, қарастырылған. Бекітілген сайлау участогі бойынша, мысалы тұрғылықты мекенжайың бойынша міндетті түрде сол жерге барып, жаңағы өзіңіздің ойыңызды білдіруіңіз керексіз. Осы референдум бойынша. Мысалға жаңағы айтып отырған, егер де мен басқа жаққа жолға шығып бара жатсам, міндетті түрде сол неге барып куәлігін алуым керек пе? Міндетті түрде есептен шығару куәлігін. Жоқ, оны жаңағы қазір енді технологияның дамыған заманы ғой. Мына ұялы телефон арқылы жасай салуға болмай ма? Ондай мүмкіндік жоқ па? Ондай қазір бізде мүмкіндік жоқ, ол қарастырмаған, бұл заңда бекітілген дүние. Заңмен бекітілген дүние, есептен шығару куәлігін алу керек. Ал енді кеттік ары қарай. Гүлеке, қалайсыздар сіздер? Мына осы референдум басталмай тұрып, жаңағы қаулыс қабылданған күні ме? Бірінші хабарға келдіңіз ғой. Содан бері сізді ұстай алмадық. Мен естіп жатырмыз енді мына бүкіл облысты шарлап, халықтың арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, мінекей уф деп бүгін келіп отыр екенсіз қалаға. Жалпы референдум туралы халықтың ой-пікірі қалай екен? Енді шынында да референдумды халықтың арасында жаңа қаһарман айтып жатыр ғой әріптесіміз. Халық қолдаймын, не қолдамаймын деп бюллетенде дауыс береді. Ал енді нені қолдайды, нені қолдамайды деген дүниені түсіндірдік біз. Өйткені оның ішінде барған кезде нені қолдаймыз деген дүниені референдумның ішінде осы бізде конституцияда қандай өзгерістер бар, қандай толықтырулар бар, қандай баптарға өзгерістер енгізілді, соны барлық Шалғай ауылды, Шалғай аудандарды қамту үшін халықтың арасына үгіт жаңа түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Бұл түсіндіру жұмыстарында халықтың қабылдауы өте жақсы қабылдап жатыр халық. Былай айтып жатырмыз ғой, жаңағы бюллетенде сіздерде бір адамның фамилиясы, аты жөні тұрмайды, мен мынандай адамды қолдайтындай деп, ол адам туралы айтып жатқанымыз жоқ, не болмаса бір саяси партияны қолдаңыз деп жатқанымыз жоқ. Біз тек қана өзіміздің ата заңымыз, ертең біздің Қазақстанның болашағы үшін, сіздердің балалардың болашағы үшін, ертең мынандай жай ғана мысалмен де түсіндіріп айттым қарапайым тілде, ертең сіздің балаңыз сенатқа депутат болып бара жатса, не болмаса немереңіз ертең мүмкін сіздің мәжіліске депутат болып барады. Сонда мынау бұрынғы пропорционалды түрдегі сайлауда саяси партияның тізімімен ғана өтетін. Неге мен саяси партияның тізімінде жоқ болсам өте алмаймын деген сияқты сұрақ туындайды ғой. Болашағыңызда, ұрпағыңыздың алдында, не өздеріңіздің алдыңызда, бауырларыңыз болса да. Сонда осы мәселеде сіздер неге өзгертпедік деп ертең өкінбейтіндей, біз мынандай жаңалықтарды сіздерге айтып отырмыз. Яғни пропорционалды түрде, мажоритарлы түрде бір аумақтан бір мандатпенен сіздер сайлана аласыздар. Енді билікке қатысамаймыз деп тағы айта алмайсыздар. Жаңағы кандидатты сайлаған, мысалы облыстық мәслихатқа болсын, аудандық мәслихатқа, мәжіліске сайлаған депутатты өздеріңіздің аттарыңыздан сайлайсыздар. Сосын біз сайламаған депутат деген әңгіме болмайды, ол депутат сіздің аймағыңыздағы дүниені, өзекті мәселені көтерсе, сол мәселені шешсе, ертең билікке қатысып отырасыздар. Мына облыс әкімін тағайындау кезінде де
Мысалы, облыс әкімі тағайындауда бұрын бірақ кандидат берілетін болса, енді депутаттардың алдына екіден кем емес депутат берілді, екіден көбірек берілуі мүмкін. Сол кандидаттардың қайсы шын мәнісінде осы облыстың мәселесін шешеді, халықпен бірге жұмыс жасайды десе, халықтың атынан депутаттар сол кісіге келісім береді, дауыс береді. Яғни сол арқылы жеңіп шыққан кандидат ертең облыстың әкімі болады. Ол да билікке халықтың тікелей араласуы ғой. Мінекей осындай араласудың барлығы өздеріңіздің болашағымыз Қазақстанның әділетті Қазақстанды құрамыз деген біздің қазіргі президентіміздің айтып атқан саяси реформаларға сіздердің үлестеріңіз. Жаңа Қазақстанның іргетасын бірге қалайық. Яғни ол іргетасын қалағаннан кейін әр нәрсенің өз іргетасы мықты болу керек қой. Осы ата заңымыздың мықты болуы, ары қарай да жұмыс жасауы ол сіздермен біздерге байланысты деп айтып түсіндірдік. Енді барлық 33 баптың ішінде негізгі тиісті деген дүниелерді айтып шықтық. Енді соның ішінде халықтың арасында осы бізге үгіт насихат жұмыстарына, түсіндіру жұмыстарына бүткіл барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарымыз қатысты. Өзімізде осы Аманат партиясының 304 депутаты бар, сол қатысты, және республикалық деңгейде құрылған штабымыз бар. Облыстық деңгейде, аудандық деңгейдегі штаб бір жүйемен жұмыс жасадық. Жүйелі жұмыс, яғни тарататын мынау әлеуметтік желілердегі бейне жазбалар, конституция осы референдумнан кейін не өзгереді деген мәселеге жауаптардың барлығын тараттық. Әлеуметтік желі арқылы қазақ тілінде де, орыс тілінде де тараттық, түсінікті болсын деп. Және де шақыру мәселесін әлеуметтік желі арқылы тараттық. Мен Қазақстанның болашағы үшін, өзгеріс үшін дауыс беремін. Сіздер де 5-ші маусымда референдумға келіңіздер деп әлеуметтік желіде де барлық кеңінен тараттық. Осыған мысалы облыста құрылған аудандармен бәрімен бірлескенде 511 адам штабта жұмыс жасадық. Барлық бұқаралық ақпарат құралдарында қамтуға тырыстық. Және де осы парламент мәжілісінің депутаттары да келді осы біздің аймаққа. Және парламент мәжілісінің депутаттарының бізге де көп қолғабыс көмек болды. Себебі біздің қолымыз жетпей жатқан, біздің аяғымыз жетпей жатқан жерде шалғай ауылдарды да оқсылар барып қамтып, осы мәселенің барлығын түсіндіріп, ертең мәжіліс заң шығарушы орган ретінде. Осы заң шығарушы жаңағы парламенттің осы палатасы ретінде қандай заңдарға тағы да өзгерістер енгізіледі. Конституциядың осы ата заңымыз өзгергеннен кейін қайшылық болатын заңдар болатын болса, міне қазір 20 заңның жобасы дайындалуда деп атыр. Осы конституцияда егер де жаңағы өзгерістер болса, заңдарға да өзгерістер енгізіледі. Сол 20 заңның да барлығы жария түрде елге жеткізілетін болады. Қандай өзгерістер? Оның барлық жобалары таратылады деп ойлаймын. Сондықтан да бұл мәселелерде біз қазір өзіміз мысалы бұрынғыдай бір үлкен флешмобтар, үлкен акциялар, форумдар деген емес, нақты қандай көзбе-көз, қандай нақты қай саланың маманы бар. Мысалы жұмыс жасап отырған еңбек ұжымы болса, еңбек ұжымына, шаруаның адамы болса, шаруаның басына, жаңағы мектептің мұғалімі болса, мектептің мұғаліміне, ауыл тұрғындары болса, ауыл тұрғындарын жинадық. Осындай салада қандай саланың мамандары бар, қай салада қамтылмай қалды деген еңбек ұжымы бар, соның барлығыне барып ауыл тұрғындарының барлығын қамтуға тырыстық. Енді ауылда мысалы тұратын адам саны 1500 болса, 1500 адам ішінде жинағамыз жоқ. Соның ішіндегі бір елге ертең осыны айтып жеткізеді ау. Осыны халықтың ортасында дұрыс айта алады ау. Өзінің ағайын туысқанын шақыра алатын, дос жаранын шақыратын. Ертең осы мәселені міне референдум деген ол осындай екен. Ол бүткіл халық болып осы ата заңға өзгерістерді өзіміз енгізеді екенбіз. Ол ата заң ертең бізге қызмет жасайды деген дүниені жеткізіңіздер деп айттық. Сол барған әр ауылдың тұрғындары, көз ашық, көкірек ояу азаматтар бар, осы зиялы қауымы бар, оның үстіне бұрыннан қызмет жасап отырған беделді аузы дуал азаматтар бар. Сол белсенділердің бәрін түгел сол жерге шақырып, түсіндіріп айтып атырмыз. Енді осы жеткізетіндей-ақ жеткіздік деп ойлаймын, 1000-нан астам іс-шара өткіздік. Соның өзінде біз 40 000-нан астам адам қамтыппыз. Оның жаңа айтып өттім ғой, әр іс-шараларда осындай мәселелерді кішкентай ұжым болса да, кішкентай ауыл болса да жеткізейік деп осы мәселені жеткіздік. Референдумның маңыздылығын және конституцияда қандай өзгерістер болатынын және шақырдық. Сол күні барлығымыз бірге президентіміздің маңына топтасып қолдайық, дауыс берейік деп. Мынау енді шынымен де 95-ші жылы өткеннен бері міне айтып отырмыз ғой, бізде осы жалпы бұқаралық ақпарат құралдары әйтеуір ат салысып осыны қалайда халыққа жеткізейік, ертең мен білмей қалдым, мынау мынандай екен ғой демесін деп әйтеуір барынша қолымыздан келгенше түсіндірме жұмыстарын осындай хабар арқылы өткізіп жатырмыз. Мен жаңа айтып отырмын ғой, бұл біздің осымен бір айдың ішіндегі бір 6-шы хабарымыз ау деймін. Біз барынша сол өзгерістерге, баптарға соны білетін мамандарын шақырып, мына жерге заңгерлер де келді, мысалға қоғам белсенділері келді, өздеріңіз сияқты мына партияның мүшелері, депутат барлығы келді. Былайша айтқанда мына ата заңының ішіндегі өзгерістерге
жаңа ой сала алатындай, сол өзгерістерді халыққа қарапайым тілмен жеткізе алатындай сарапшылардың бәрін шақырдық. Енді бүгін мен айтайын деп отырған мәлде мысалға осы референдумнан бір мағлұмат мәліметін білмей, жалпы ақпарланбаған адам болса, көріп әлде болса таныса деген ой ғой. Мен не үшін айтып отырмын? Жаңа 95 жылдан кейін бізде ол араға қанша жыл салып, бұл саяси шара мысалға енді өтіп жатыр. 95 жылы әлгі бір аумал төкпел заман болып жатқан кезде халық ол референдумның не басқасына оған мән беріп үлгермеген де еді ол кезде. Енді қазір етек жеңімізді жинадық. Барлығы былайша айтқанда саяси сауатты ғой қазір. Ненің ақ, ненің қара екенін ажырата алатын жағдайға жеттік қазір. Сондықтан бұл хабарымызды мен неге мысалға бір айдың ішінде осынша хабар арнадық деп отырғандағы себебім бұл жаңа өзіңіз айтып кеткендей белгілі бір кандидаттың бір мысалы саяси ұйымның үміткері емес, яғни мысалы өзін жеке бір кандидат ретінде ұсынып жатқан. Былайша айтқанда біз жеке бір тұлғаға дауыс берейін деп жатқан жоқпыз. Бұл өзіміздің ертеңімізге, өзіміздің өмірімізге тиісті қатысты нәрсеге жаңағы араласып соған ат салысатын болғандықтан біз көбірек арнадық осы хабарымызды. Сондықтан енді сіздерге де рахмет. Мынау енді халық түсініп жатқан шығар, түсінбесем мен кейін бүгін тағы да қайталап айтамын. Барлық жерде ақпарат бар. Мысалға иә, осы жаңағы сіз айтып кеткен 33 емес, сіз сыртта жүрген кезде ол 35 бап болып кетті. Иә, екі баптың иә қосылуына байланысты айтып тұрсыз ғой, иә. Кез келгеніңіз мынау қазір бізде интернет деген бар, иә, қол астымызда. Тіпті болмаса осы тағы да қандай бізде мысалға үлкен сайттар бар, осы тіпті ол белгілі бір сайт емес, ашып қалсаңыз осы референдум, оның ішіндегі ата заңдағы өзгерістер деген мағлұмат, ақпарат деген қаптап жүр. Сол жерден алып, әлде ертең бір күн уақыттарыңыз бар, мысалға танысып, сосын ар күні жаңағы соған барып дауыс беруге шақырамын. Мәселе ол бір жаңағы тағы да қайталап кетейін, бір тұлғаға, бір жеке бір адамға дауыс беріп жатқан жоқпыз. Бұл өзіміздің ертеңіміз үшін атқарылатын шара. Сондықтан барлығымыз осыған белсенді болайық деп айтып жатқаным ғой. Енді бұл жерде біз Сәуле ханымды да шақырып отырмыз, өзіміздің мынау облыстық мәслихатының депутаты. Сіздерде не әңгіме болып жатыр? Жалпы осы референдумға қатысты сіздерде халық арасына барып біраз түсіндірме жұмыстарын жүргізген шығарсыздар. Сіз не түйдіңіз деген әңгіме ғой. Әрине. Енді құрметті көрермендер, студия қонақтары, шынымен ақ тарихи кезеңде өмір сүріп жатқанымыз енді біраздан кейін белгілі болатын шығар анығымен. Бүгінгі заман, бүгінгі күні онша сезініп те жатқан жоқпыз. Өйткені шынымен ақ күнделік өмір, күнделік өзіміздің қарапайым қажеттілігіміз өмірдегі. Бірақ осы референдумның басталуы сонау ақпан айы бағанағы жолдамадан басталып жатыр ғой. Осы басты бағыттардың барлығы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлының мінекей жолдамасынан әр бағыты сол жолдамада көрсетілген. Сол кезден бастап бізде атсалысқанбыз, кіріскенбіз осы шаруаға партия ретінде, партия мүшелері ретінде. Енді Гүлнар Қожағұлын айтып жатыр ғой, бүкіл аймақтарды аралап шықтық деп. Мен енді үйтіп мақтан алмаймын, өйткені партиямыздың мүшелері де шектеулі, өзіміздің өкілеттеріміз де онша былай не салыстыруға болмайды Аманат партиясымен. Бірақ қазіргі заманда әлеуметтік жүйе деген жақсы бір нәрселер бар. Сондықтан осы екі айдың көлемінде партия басшысы ауысып жатыр. Ермұхамет Ертісбаев Азамат басқарып жатыр Қазақстан халық партиясын. Сол кісінің өзінің YouTube каналы бар, өзінің жеке парақшалары бар. Сонымен қатар ол кісі бір талай журналистерді ортаға тартып осы партияның қазір жан жақты талқылауымен осы референдумның сұрақтарымен күніне 3-4 рет бір сырласуға шығып жатыр. Оның ішінде Рахым Ошақбаев та бар, бағанағы Байтасов та бар, кеше ғана көрген сұхбаты Динара Сатжан мысалы. Енді сол көрермендердің санын қарап отырсам, бағана Гүлнар Қожағұлы айтып тұрған санынан аз емес, өйткені
Қазір көбісі жүйеде сондай әлеуметтік жүйеде отырған адамдар. Сондықтан өз пікірін де айтып жатыр. Бір қуантатыны әрине көбісі қолдап жатыр. Осы заманымызда осы бүгінгі өзгерістерге қолдау беріп жатқан азаматтар, қазақстандықтар арасында әрине кері сөйлеп жатқан адамдар да бар. Болады ғой енді. Болады, өйткені әрине оның барлығы белгілі. Бір сатылып атқан проплаченный дейді ғой, төлем арқылы өткен әлеуметтік блогерлер де бар арасында. Оны да шындап айту керек, бір кейбір бағыттарын бұрып алып кетіп жатқандары да бар. Вот сондықтан мен ойлаймын, бағанағы енді айтылған алдындағы айтылған мәліметтерге тек қана қосарым енді аз-маз. Мысалы, біріншіден сайлау бағыты өткенде ол әрине құпия ретінде өту керек. Ол тура талапты шарт. Өйткені көп азаматтар, көп адамдар қалып қарапайым қалып біле бермейді. Кейбірлер ойлайды, мына қазір кабинаның сыртында бір сарапшы тұр. Сіз қай неге сызықшаға қол қойдыңыз? Қолдаймын немесе қолдамаймын? Біз бір сараптама өткізіп жатыр едік, соған жауап берсеңіз деп. Сондай да мүмкін. Сондықтан сондай көрем өзіміздің тұрғындарға, жерлестеріме айтатыным, ондайға бет бұрмаңыздар, ондайға көнбеңіздер. Өйткені бұл құпия нәрсе, дауыс беру деген жеке өз басыңыздың шешіміңіз. Екіншіден, мына шетелде жүрген азаматтар, енді бағана айтылмады. Мысалы, өзіміздің жерлестеріміз шетелде жүрсе, міндетті түрде бағанағы посольство дейміз ғой, өкілеттікке барып, сол жерден дауыс беру мүмкіндігі бар. Сосын үшінші бір мәселе, мен өзім осы жақында ғана естідім бағанағы әлеуметтік жүйелерден. Өзіміздің партияластар шығып жатыр, бір ауылдардан айтады, ой, әдісі өзгерілген жоқ қазіргі заманнан. Бір аймақтардың әкімшілігі бидеп айтады дейді, сіздер міндетті түрде келсеңіздер түгел референдумге, дауыс берсеңіздер, сіздерге төменгі бағамен қант таратылатын болады дейді. Ондай да әңгіме бар. Мысалы, ел болғаннан кейін түрлі қантуаңгімелер. Сондай-сондай бір әңгімелерге еліктемей, сондайға назар бөлмей, шынайы өз кәдімгі ақылын ойымызбен барсақ деп сондай бір пікірмен шығып жатырмыз да. А енді депутаттық шаруаға келсек, әрине депутаттық корпуста біз, мен Гүлнар Қожағұлына да біледі ғой, біз ол жерде бөлінбейміз. Партиядан келдім ба, басқа жақтан келдім ба, әйтеуір депутатсың ғой, артында қалып тұр. Сол халықтың сұранысы бар, наразылығы бар, өтініштері бар, пікірлері бар. Әрине осы міне 2-3 айдың көлемінде байқалып жатыр депутаттық корпуста да біздің істеп жатқан бағыттарымыз, шаруамыз басқа, мүлдем басқа деңгейде өтіп жатыр. Өйткені тек қана қол көтеріп иә деп айту емес, қазіргі депутаттар талқылауда бар дейміз. Кәдімгі талқылаудан өтіп жатыр. Мінекей күні, кешегі күні мысалы өзіміздің отырысымызда, мен енді мына әлеумет мына қаржы бөлу комиссияның мүшесімін, сол жерге бір сұрақтар көтерілген біраз. Осы бюджетіміз қалай игеріліп жатыр, қалай игерілмей жатыр, не себептерден игерілмей жатыр дегендей. Сол жерде өзімнің көңілімнен кешегі отырысым шығып отырғаны, депутаттардың осындай қолдауымен мысалы 1-2 ұсыныс өтпей қалды. Бекітіліп келген түрдің өзінде аномастика бөлімі келіпті, бір мектептерге осындай бір атау, тұлғалардың атауын береміз. Енді сараптап қарап отырсақ, тұлғаның бір екеуі, мысалы, қарапайым мұғалім, ой, 20 жыл сол мектепте мұғалім болып істепті, сосын 20 жыл директор болыпты. Талапқа сай келмейді. Енді тұлға ретінде ол кәдімгі танымал, өзінің үлесін қосқан, патриоттық ертеңгіне тәрбиесі бар, мағыналы бар тұлғалар ғой. Енді қаншама ондай тұлғаларымыз жетіп жатырды. Енді Сәкен Сейфуллин, Міржақов, мысалы, ол кісілердің атауын өткіздік. Ал соның ішінде бір қаулыспен өтіп жатқанның өзінде екі адам тоқтатып тастадық. Мысалы, басқа жағдайда бұрынғы ең алғашқы сессияға отырысқа барғанында, мысалы, дайын құжаттарға дауыс береміз де кете береміз, өйткені ол шешілген. Жоғарыдан қандай нұсқау келеді, соны мақұлдай салатынбыз десеңіз, былайша айтқанда. Әрине. Ал енді нұсқау болмайды, ол жоба болады. Жоқ, енді мәселен мен жазылмаған нұсқау деймін ғой. Бұл жерде біз әлгі жоба келеді, иә. Ол жоба келетіні келеді, бірақ ол жобаны мысалға белгілі бір жоғар жақтан
bir adamların mısalga makuldağı mı kelgenen keyin tömengi jakta oturgan mısalga deputatlar onu makuldağa mecbur bolat dep oturmuz. Men bu yerde tüsüngönüm biz mana referendumda niye üçün ötküzüp jatırmız degen kezde biz mana ömürimizde özgörüş jasak dep jatırmız go. Al menin tüsüngönüm deputatlar bu referendumdan burunda bastap ketipti. Arine. Ya jaŋa bir ömürge qadam bastap ol durs öte jaqsı. Misalğa jaŋağı qur jalaŋ urandata bergenden körü onu iş yüzünde körsötken durs qoy. Ras eger de misalğa ol kişigirim närse bolsa da şını men her deputattın özünün bir ustanımı var. Özünün oy pikiri var ekenin sol yerde körsötip jatsızlar. Ol birinciden zaŋğa tompaq kelip jatır, ikinciden sizler şın mände ol ädil ötü kerek, şınay ötü kerek degen meseleni körsötip jatsızlar. Mine durs, öte durs. Jaŋa əngimeñizdi bastap qaldıñız go, men sonu haqaŋdan bileyin dep oturdum da endi qalay degenmen de siz sol jaqtıñ naqtı ökülüsiz jalpı erejede zaŋda qalay. Misalğa jaŋa Sәуле ханым айтып жатқандай sırttan bakılaşılar gelip jaŋağı elektorattan pikirin sırağa onday haqısı jok qoy negizi. Sen iya dedin ba jok dedin ba dep. Negizi bul talapqa säykes bolmaydı. Себеби әр бақылаушы бұл қоғамдық бірлестіктердің атынан келу керек. Әр адам жеке тұлға ретінде бақылаушы бола алмайды. Бұл жаңағы қоғамдық бірлестіктің атынан болып, қоғамдық бірлестік, яғни біздің бірлестікте жұмыс жасайды деген қағаз болу керек. Одан кейін жаңағы кісінің жеке куәлігі, барлығы куәландырылған жаңағы қоғамдық бірлестікпен сол кісі ғана келіп, сол жаңағы сайлау учаскесінде бекітіліп, яғни тіркеледі де, содан кейін ғана жаңағы сол жерде жұмыс жасайтын болады. Ал жеке жаңағындай сауалнама жүргізу деген дүниелер ол жерде қарама-қайшы болады саңға. Ешқандай жүргізуге болмайды. Жалпы енді ел болғаннан кейін, сондай шаралар өтіп тұрғаннан кейін бәрібір бір жерлерде бір ереже бұзу, заң бұзу деген нәрселер болады ғой. Соған қатысты өзіңіздің бір ескертпеңізді айта кетсеңіз. Жалпы қандай жағдайда мысалға сіз заң бұзып қоясыз? Байқамаймын. Мысалы адам білмеуі мүмкін. Ya, jaŋağı Sәуле ханым айтып жатқандай, ол отырып алып, мен мынаған ия дейін ба, жоқ дейін ба деп дауыстап біреуден сұрауы мүмкін ана жерде отырған адамдардың. Соның барлығы қалай өту керектігін ескертіп кетіңізші, түсіндіріп. Жаңағы көрсетілген бюллетен бойынша, мысалға, ол жерде екі нұсқа беріліп тұр. Енді кейбір адамдар шын мәнінде түсінбей жатады, енді білмей жатады, біреуден сұрап жатады, жаңа өзіңіз айтқандай дауыстап. Бірақ әр адамның өзінің пікірі болады. Егер ол жаңағы болады, ол тіпті кейбірлер біздің мына кирилл әріпін танымайды, жаңағы төте жазумен жазып жатады біздің қандастарымыз. Мысалға сол кезде мысалға ол жүгінуіне болады, мынау қайсысында қайсы жазылып тұр деп, мысалы жоғары жағында иә деп тұр, астыңғы жағында жоқ деп тұр деген сияқты. Ол сұрауына болады, отырады, ештеңе жоқ. Енді егер заң бұзушылық болатын болса, тікелей ол жерде сол жерде біздің отырған сайлау комиссиясының төрағасы ол кісіден талап етеді. Егер кереметте заң бұзылып жататын болса, сіз біздің участкеге егер дауысыңызды бергеннен кейін шығып кетуіңізді сұраймыз деп. Егер тіптен ол жерде өзінің жаңағы мен сөйтемін, мен осы жерде тұрамын, мен өзімнің пікірімді білдіремін деген дүние болатын болса, ол жерде міндетті түрде хаттама толтырылады. Сол жерде біздің полиция өкілдері болады. Сонымен полиция өкілдерімен ол кісілер жаңағы сыртқа шығарып жібереді. Мысалға жаңа айтып отырсыз ғой, ол қоғамдық ұйымнан келіп тіркелу керек, бақылаушы болу үшін адам. Ал жаңағы әркім өз еркімен келіп, мен мына жерде бір тәуелсіз бақылаушы боламын. Айталық мысалы, қоғам белсендісі дейік бір, я болмаса журналист дейік мысалға, келіп сол жерге өздігінен, өз еркімен бақылап тұра ала ма? Мысалға мына дауыс берудің шарасы заңды түрде өтіп жатыр ма, жоқ заң бұзылып жатыр ма деген мәселені білгісі келеді ғой. Әсіресе біздің әріптестер енді сол тұрғыдан алғанда қандай талаптар бар? Жалпылама айтқан кезде заң бойынша жаңағы бақылаушы бұл қоғамдық бірлестіктің адамы болу керек. Ол заң жүзінде көрсетілген. Яғни шамамен айтайық, бір қоғамдық бірлестік халыққа қызмет көрсету қоғамдық бірлестігі деп шамалап айтайық мысалға. Yeah. Мен егер де сол жерге жаңағы жұмыс жасағым келсе, жаңағы тәуелсіз жаңағы өзіңіз айтқандай, мен міндетті түрде сол қоғамдық бірлестікке өкілі болуым керек. Ол кісілер маған жаңағы өзінің бұйрығын
Yoğmasa şeşimin çıxarıp bilet. Kualip bilet kız. Kualendirip. Kağazını alıp bilem soğuklarını. Özüm jeke kualime kelip, men sizlerge tavuz. Bakılaşı retine kelip oturum da baytalım. Al jeke adam, jeke tulga olup, ol jerde bakılaşı bol olmaydı. Al jañağı, misal, menin ärtesterim, ol televidenie bolsun. Bağ öküldері болатын болса. Bağ öküldері, misalga. Келетін болса оларға емін еркін ішіне кіріп бақ өкілдері де міндетті түрде мысалға шаммен айтайық осы Жетісуға телеарнасының егер журналистер баратын болса ол журналистер де осы жерде жұмыс жасайтын туралы өздерінің куәландыратын қағаз болу керек жеке куәлігі болу керек. Бұрын енді біз редакциялық тапсырма деген беретінбіз. Мынандай журналист мынандай жерге барып осы сайлау туралы я болмаса референдум туралы түсірісін жазсын деп сол қағаз бойынша олар жұмыс істейтін. Қазір ол талап етілемін ондай редакциялық тапсырма деген. Редакциялық тапсырма болғанда бұл жерде біз қазір аккредитация деген болушы еді. Бұл енді таза біз заң жүзінде ғана қазір жұмыс жасап жатырмыз ғой. Ашық, емін, еркін деген сияқты тек қана заң аясында деп. Сондықтан да біз барлығымыз сол заңды ұстануымыз керек. Журналистерде келетін болса, мысалы, сіздердің Жетісу телеарнасының шамамен журналистер келеді, ол тек қана бір участке бармайды ғой. Бес-алты участке барады. Сол кезде сол жаңағы куәландыратын қағазын жаңағы 5-6 жерге тастап кететін болады. Көшірмесін көрсетеді. Мысалы, 10-шы участке келдік дейік, мен журналистпін, көрсетемін де, сол жерге жаңағы куәлігімді беріп кететін боламын. Одан келесі участке барғанда тура сондай әңгіме болады. Енді жалпы мына референдумның өтіп жатқанына байланысты енді халық ертеңгі кешкі дейін қорытындысын күтпейді ғой. Мысалға сол бір уақыт аралық мәлімдемелерді ақпарат шығарып тұрады шығарсыздар. Уақыт аралық мәлімдемелер ол болады. Яғни бізде қазір облыс көлемінде 1 миллион 300 мың үстінде халыққа жаңағы шақыру қағаздары берілген. Яғни сондай адамдар келіп біздерге осы референдум кезінде өздерінің көзқарастарын білдіру керек. Қанша халық келді, жаңағы өзінің пікірін білдірді деген уақыт аралық бізде жаңағы дүниелер қолданылатын болады, саналатын болады. Ал енді жалпылама 12 сағатта саналады ол. Келесі күні, мысалы, 5 күні түнгі сағат 12-де тоқтайтын болса, біз сол күні түнгі 12-ден бастап, келесі күні түскі 12-ден түгел дауыстардың барлығын санайтын боламыз. Жалпы жаңа Сәуле ханым сіз айтып кеттіңіз ғой, әркімнің өзінің қақысы бар деп. Мәселен, жаңа құпия түрде дауыс беруге әркімнің қақысы бар. Жалпы мына жерде біз осы хабарды пайдаланып тағы да бір нәрсені ескеріп кетуіміз керек. Біз ғой дұрыс жаңа айтып жатырмыз, еліміздің ертеңі үшін барлығымыз белсенді түрде атсалысайық деп. Бірақ біз мәжбүрлей алмаймыз. Осы жөнінде айтып кетсеңіздер, қайсыңыз түсіндіре аласыздар? Өйткені әр азаматтың меніңше өзінің қақысы бар ол. Бара ма, бармай ма деген мәселеде. Осы жерде әркімнің өзінің қақысын айтып кеткеніміз жөн шығар. Иә, ол жөнінде біз барған жерде де солай айтып жатырмыз, кездесулерде де. Біз азаматтық борышыңызды, азаматтық белсенділігіңізді танытыңыз деп жатырмыз. Өзіңіз осы Қазақстанның азаматы ретінде. Баяғыда біздің әкешелеріміз кеңес одағы кезінде дауыс беруге барады десе, таңнан тұрып, жақсы көліктерін киіп, ертең сайлау деп тойға барғанда ертең сайлау деп дайындалып, ол жерде үлкен жаңағы бір ән ойнап жатады, жаңағы бір сауда саттық жасалып жатады. Соны енді кішкентай бала кезімізде күтіп жүреміз, қазір сайлаудан не алып келеді екен деп. Енді барғаннан кейін саудаға барып келген кейін енді сол жаққа жаңа сайлауға барғаннан кейін бір қолымызға кәмпит, бір тәтті нәрсе келді деп күтеміз ғой. Сонда сұраймыз, дауыс қалай бересіңдер? Дауыс беру деген не? Біз неге бармаймыз деп. Сонда енді бізге түсіндіру үшін жаңағы деп айғайлап келдік деп айтатын, дауыс бердік деп бізге түсіндіргенде кішкентай кезімізде соны солай қабылдадық. Ал енді қазіргі уақытта мына референдумның өзі 27 жыл бұрын өткен кезде референдумға сол кезде 18 жастағы адамдар қатысуға мүмкіндігі болды ғой. Енді сол кезде 18 жастан қабылданған адамдар, ал енді қазіргі уақытта референдумға бір рет те бармаған ең жас адам ол 45 жастағы адам екен. Бірінші рет барып референдумға дауыс берейін деп тұрған адам. Шынын айтайын ба, мен де барған емеспін 95 жылы. Иә, мынау енді мүмкін ол кезде өзіңіз әлі азаматтық көзқарасыңыз қалыптаспаған шығар. Мүмкін шақыруды естісеңіз де оны бір маңызды деп есептемеген шығарсыз. Ол кезде студент едік, білмеймін, әйтеуір естіген шығармыз, бірақ ол кезде жаспыз. Иә. Маңызды нәрсе деп түсінбедік пе ғой. Қазір жастарға да түсіндіріп қою керек. Жаңа айтып жатқаным сол ғой. Бұл мына заманның жастары біздің кезімізге қарағанда әлдеқайда сауатты, әлдеқайда осы
саяси жагдайды, элдеги бүкүл кайсаланы болмасын, барлыгын жакшы билет алар. Я мен айтам, энди саяси сананы көтөрүү керек, саяси белсенділікті арттыруу керек деп осы маселени барган жерде де айтып атырмын. Мысалы, сиз жаңа сайлоо участкасына барасыз. Сайлоо участкасында сиз өзіңіздің қолыңыздағы куәлігіңіз бен сіздің ИИ-ңіз жазылып тұрады. Жеке номеріңіз. Сол бойынша сіз соның жанына бюллетенді алдым деп қол қоясыз да, содан кейін барып бюллетенге дауыс бересіз ғой. Ал сіз бармасаңыз, содан кейін үйде жатып ол, ол әділетсіз өтті десек, ол дұрысқа жатпайды ғой. Sizin ordunuzga biri dağıs berdi mi, bermedi mi, siz bilmeyiz. Yeah. Sizin sol, sol jerdegi, sizin familiyanızın janı bos tırma, bos tırgan jok pa. Sondan ol üyde jatıp alıp, ol ädiletsiz ötti dep aytkanımızdın özde dırs emes. Eğer siz özünüzdün tañdawıñızdı jasamasañız, öz kukuğunuzdı paydalanmasañız, nege birevden körüñiz kerek. Sondan her kimning özünün kukuğu bar, özünün tañdawı bar. Barğandan keyin öz tañdawıñızdı jasañız dep jatırmız. O jerde birevge biz jañağı majburlep kelüñiz kerek, kelmeseñiz sizge süytemiz, bitemiz degen äñgime jok. Барлығы не өздеріңіздің азаматтық мына белсенділіктеріңізді байқатыңыздар, жауапкершіліктеріңізді байқатыңыздар деген әңгімені айтып отырмыз. Оның үстіне мына жаңа Сәуле Тасқынбайқызы айтып өтті ғой, елдің арасында осындай мәселелер бар деп. Мен өзім естідім, мына жергілікті атқарушы органдарда қазіргі уақытта сол сайлау учаскелерінің жанында музыка ойнап, ән ойнап, жаңағы елді осындай участок, осындай жерде деп, қай жерде деп жүрмес үшін осы музыкаларды ойнатып, ән орындатып, және де бір мынандай бір жобалар бауырсақ пати дегенді өткізгелі жатыр деп естідім. Сол жерлерде сайлау учаскесінің ішінде емес, сыртында сайлау учаскесінің маңайында жаңағы ыстық бауырсақтарды пісіріп, кейбір участоктарда мыңнан асқан сайлаушылар бар жерлерге. Сосын кейін енді жаңа Сәуле Тасқынбайқызы айтып кеткен әлгі опрос деп отыр ғой, сұрайтын, сауал қою. Бұл мәселеде экзит пол жүргізілуі мүмкін. Экзит пол деген ол мысалы сайлау учаскесінің ішінде емес, шыққаннан кейін сізге сұрақ қою мүмкін. Біз мысалы бүгінгі күні қаншалықты кіріп шығып жатқан адамдар бар ғой. Yeah. Солардан сіз қолдадыңыз ба, сіз қолдаған жоқсыз ба дегенде ол адам өзінің құқығы жауап берсе, жоқ жауап бере алмаймын десе кете береді. Ал жауап берем, иә мен бүгін қолдадым десе, ана кісілер өзіне түртіп алады, түртіп қояды. Қолдамадым десе, мысалы 10 адамның ішінде бүгінгі күні сұраған 10 адамның ішінде 7-і қолдапты, 3-і қолдамапты деп олар да өзінің результатын шығарып отырады қорытындысы. Түсінікті. Онда ол жерде экзитпулдың өкілі келіп сізден сұраса, ол заңды деп есептесеңіз ол участкесінің сыртында, иә, ішінде емес, сайлау участкесінің сыртында жауап бермесеңіз де өз құқыңыз. Оған жауап бермеуіңіз де мүмкін. Және де менің енді естуім бойынша жаңағы Сәуле Тасқынбайқызы айтып кеткен әлгі қант үлестіреді екен деген әңгімені. Бұл мәселеде мынау жәрмеңке азық-түлік тауарларының жәрмеңкесін ұйымдастырсақ па деген жергілікті атқарушы органдардың да өздерінің былай референдумға халықты тарту мәселесіне байланысты шаралар болуы мүмкін. Мысалы, азық түліктердің ішінде осы күнде өзі 13 номинованиесі бар ғой. Соның бағасының қазіргі бізде статфондта бар, ондай төмендеп фондымызда тұрған ақшасы жаңағы нарықтың бағасынан төмен. Осындай мәселеменен жәрмеңкеде ұйымдастыру мүмкін. Ондай іс-шаралар ол заңға қайшы емес, мен ойлаймын. Сондықтан да біз мысалы өзіміздің партияның өкілдерін сол сайлау учаскелеріне қолдарына куәлік беріп, жіберіп отырмыз. Иә, оқсылардың бәрін оқудан өткіздік. Бізде саяси менеджмент мектебі бар, сол арқылы жаңағы оқыған дүниемізді барлығын жеткіздік. Сол кісілерменен жаңағы онлайн оқу өткізіп, әрқайсының қолына куәлік беріп, ол жерге барғанда сіздің құқығыңыз не, сіз қандай міндетіңіз не деген мәселені. Барғаннан кейін ол сайлау процесіне ешқандай зиян келтірмеу керек. Жаңағы өзінің соткасын алып, ары-бері түсіріп, дауыстап, мына жерде отырмын, мынандай сондай деген әңгіме болмай, сайлауға келген адамдарға сұрақ қоймай, жаңағы сайлау комиссиясының өзінің заң аясында өтуіне ешқандай жаңағы кедергі жасамау керек. Және де заң бұзушылықтар болатын болса, сол жерде өздері біледі протоколдарын толтыру мәселесі. Сол мәселеде егер заң бұзушылық болса, сондықтан да бізде осындай әрбір сайлау учаскесінде енді өзіміздің партия мүшелері осы Қазақстанның болашағы үшін азаматтық өзінің жаңағы белсенділігін танытып жатыр. Біз ол жерде оларға ақы төлеп, сол жерге барыңыздар, біз сіздерді ақы төлейміз деп жатқанымыз жоқ. Партияның мүшесі ретінде өзінің жауапкершілігіменен барып жатыр. Бір участокқа таңертең сағат 7-де ашылса, кешкі 8-ге дейін ғой. Сол 8-ге дейінгі аралықта ұзақ уақыт болып қалмас үшін бір участокқа 3 адамнан белгілеп қойдық. Түске дейін біреуі, түстен кейін біреуі, сосын кешкісін өзі 8-де сайлау учаскесі жабылғаннан кейін, сайлау уақыты біткеннен кейін, референдум дауыс беру уақыты біткеннен кейін санағанда қатысады ғой. Жаңағы қарап отыратын, наблюдать етеді, жаңағы осы мәселелер өкілдер қатысып отырады. Сондықтан осындай үшке бөліп азаматтарымызды белгілеп, қолдарына бәріне осы біздің аманат партиясының уәкілі осы сіздерге барып отырады, осы өкіліміз деп қолдарына куәландыратын құжатын беріп қойдық. Бұл кісілер барып осы жерде отырады. Енді мен ойлаймын, бұл жерде
әр қайсымыздың саяси санамызға байланысты осы қатысуымыз қажет шығар деп. Енді жаңа біз заң бұзушылыққа байланысты да бір ойларымызды айтып кетіп жатырмыз ғой. Жалпы енді сол жерге дауыс беруде дауыс беруге барған азамат мәселен өзі бір нәрсені байқап қалды. Я болмаса өзіне қатысты бір ереже бұзылса, ол кімге шағымданады? Сайлау комиссиясының сол жерде өкілдеріне, я болмаса мына саяси ұйым партияның атына да шағымдана алады ғой, мысалы. Мына сайлау комиссиясына. Ол жерде сайлау жана бізде участкеде сайлау референдум комиссиясы отыр ғой. Сол жердің төрағасы бар. Міндетті түрде сол кісіге жолығып, жаңағы өзінің пікірін, ойын сол жерде білдіре алады. Ана өкіл соны қарап отырады, шынында да жаңағы мәселе подтверждается или сол нәрсе рас нәрсе сол болды ма, сол жерде болмады ма деген сияқты мәселелерді ол кісілер бақылап отырады. Бақылаушылар сол үшін ол жерде отыр. Мынау енді хабарымыздың өзі уақыты да соңына жақындап қалды, сондықтан бір түйіндейтін болсақ, мынау президентіміз осы конституциядағы өзгертулер ол елдегі реформалардың бастамасы деді ғой. Иә. Иә. Біз жаңаған айтып кеттім, біз арнайы әр хабарда 5-6 баптан осы жерде талқыладық, оның бәрін қайтадан қазір қопарыстырып мына жерде талқыламай қойдық. Жалпы алғанда енді халыққа әлі де болса енді көріп отырған көрермен болса түсіндіріп кетсек, бұл референдум өткеннен кейін алдағы уақыттан біз не күтеміз деген мәселенің барлығы енді қарапайым. Бізге енді кейбір жаңағы осы референдумға қатысты бір ережелер келіпті. Былай деп айтуға болмайды, былай деп айту керек деп мысалы. Соның ішінде енді не күтеміз деген сұрақ, білмеймін енді заңға қайшы келе ме келмей ме бұл референдумның талабына. Бірақ енді бәрібір мына қарапайым халықтың орнына өзіңізді қойсаңыз, ол сұрау мүмкін, е айналайындар, конституция деп жатсыңдар, бап деп жатсыңдар, референдум деп жатсыңдар. Осыдан енді ертең мен барып дауыс бергеннен кейін не өзгере қалады, маған не жақсылық болады деу мүмкін да. Соны бір өздеріңіздің ойларыңызбен түйіндеп айтып берсеңіздер. Дәуле ханым. Шынымен-ақ дұрыс айттыңыз. Мен мысалы бағанағы қан түрлестіру дегенді қайта-қайта талқылай бердік қой. Ол жеңіл жолы мысалы. Мына 30 жыл білім саласының құлдырағанының қазір нәтижесі. Көп адамдар, әсіресе мына орта буынды жастар шынымен-ақ түсінбей жатыр. Ол бір жағынан. Екінші жағынан мысалы мына дачалар дейміз ғой, саябақтарда тұратын көп халқымыз. Көбісі жағдай төмен халық. Мысалы ол кісілерде кездесуде айтып жатыр. Әй, мен холодильнигімде бүгін тамағым жоқ. Ертең балашағамды немен қамтытымды білмей отырмын. Қайдағы референдум, қайдағы саяси деп енді. Yeah. Сондай сөзбен басталды. Мен енді әр кездесу ерекше болып жатыр ғой, енді бір кездесуді айтып кетейін. Сол мерекелік саябаққа барғанымда, мысалы, мен сөзімді бөлді дағыны, бір кісі мүгедек адамды шығарды дағыны, маған айтады, сіз мына кісіге қазір нақты айтыңызшы, қалай болысыласыз? Yeah. Мүгедек адам тұратын несі үйі керемет, адам көргісіз, тура бомж дейді. 38 мың теңге пособиясын алады екен, оны 2-3 күнде ғана ішіп жеп қояды екен, қалған күндері мінекей халық не береді, сонымен өмір сүріп отыр. Енді бағанағы сөзіміздің шартын кішкене бұзбақшы болды. Соның кейін мен енді қарапайым тілмен түсіндіріп жатырмын. Мысалы ол сіздің көршіңіз. Қандай көлемде көмек керек? Жарайды, біз қазір осы кездесуіміз біткеннен кейін мен көрейін. Сонымен дачный анандай құрттай үй баспана көп болса бір 10 метр шаршы метр. Соған ремонт керек па? Бір есігін ауыстыру керек, бір терезесін ауыстыру керек. Сонда сіз күнде көріп отырсыз, көршіңіз екен, өзі сондай бір жас жігіт екен. Сонда сіз жауапкершілік өзіңізге, былай көршіңізге, жерлесіңізге алғыңыз келмей отыр ғой. Маған жүктеніп отырсыз, сіз қалай көмектесе аласыз деп. Өздері ұялып қалды. Шынымен ақ дейді, бір біріне қарады дағыны, сол жерде бір екі азамат шықты. Әй, жігіттер бұндай көтермендерші, өзіміз ақ ертең жасап тастайықшы деп. Мінекей мынау қарапайым салыстырма түрде. Вот. Сонымен ары қарай әрине олардың барлығы саясатқа жақын адамдар емес. Бағанағы политический сөз дейміз ғой, политтехнологический сөйлемдерге мысалы. Сол баптардың барлығын қарапайым тілге аударып отырмыз ғой, аударып түсіндірдік. Ертең күні өздеріңізге өзіңіз жауап
жауапкершілік алсаңыз, белсенділік білдірсеңіз, әрине өзгеріс болады. Сол өзгерістің бастамасы референдумға қатысып, не қолдаймын, не қолдамаймын, бірақ келіп сол белсенділігіңізді білдіріп кетсеңіз. Содан басталады. Ал жалпы референдум деген ол анандай түймешек емес, пуск жіберіп, ертең күні конвейер жұмыс істеп кетті, немесе завод қосылып кетті. Ондай нәрсе емес. Жарқыраған бір мемлекетте өмір сүремін десеңіз, әрине, ол үлкен қомақты шаруа жұмыс сізбен бізден басталатын, әрқайсымыздан басталатын. Егер біз, мысалы, мына тұрғын үй 100 семья тұрып жатырмыз, кейде жиналысқа шақыра алмаймыз ғой бір-бірімізді. Сол 100 үйден 5 адам келеді. Сонда ол шаруасы, жалпы халықтың шаруасы 5 адамға керек пе? Соны басымызды қоса алмай жатқанда, жауапкершілігіміз төмендеп кеткенде, біз қандай өзгерісті бетке ұстау керек бізге? Сондықтан сол жауапкершілікті көтеру керек, әрине, белсендікті білдіру керек, азаматтық борышымызды атқарып, 5 күні референдумге міндетті түрде қатысуымыз керек. Рахмет. Я енді шында да біз енді осы бір айдың көлемінде, осы аз уақыттың көлемінде біз халыққа осы тез арада жеткізуге жұмыс жасадық деп тұрмыз ғой халыққа. Енді естімедім деген адамның өзінде енді жаңа сіз айтқандай бұқаралық ақпарат құралдарынан, осы телеарнадан, әлеуметтік желіден тіпті SMS келіп жатыр ғой бәзімізге. Бар телефоны бар адам, қазір телефоны жоқ адам жоқ шығар. Телефоны бар адамға референдум 5 маусым деп жатыр. Сондай мәселелерді естіген адам енді мынау не үшін референдум өтейін деп жатыр екен деген өзінің бір сұрағы туындау мүмкін ғой. Оның барлығының жауабы қазір барлық жерде бар. Сол маған қатысы жоқ деп қарамай, осыған шын мәнісінде бір елдің болашағы үшін деген, мен жаңағын айтып аттым ғой, іргетасын қалайық деп. Елдің жаңа Қазақстанның іргетасын. Біз осы уақытқа дейін барған жерлерімізде мынау елдерден сұранысыңыз болса, жаңағы осы конституцияға байланысты өзгерістерге өзіңіздің өтінішіңіз, ұсынысыңыз болса, пікіріңіз болса айтыңыздар деп біз қағазымызды бланкымызды таратып бердік. Соның өзінде біз жинақтадық. Қазір 620 ұсыныс түсті. Сол 620 ұсыныстың бәрін электронды түрде жинақтап, орталыққа документолог арқылы жібердік. Бүгін ғана сол штабтың жұмысына бір қорытындылау жұмыстарын өткізіп, бір жиналыс өткіздік. Сонда бұл сұрақтар, бұл ұсыныстардың барлығы жоғары қарай жетеді парламенттің қабырғасында. Осы мәселелерді біздің партияның орталық аппаратында құрылған кеңестердің қабырғасында осы отырған отырыста осының бәрін талқылайтын боламыз. Яғни ол кісілер енді сол жаңағы 620-ны біз сараптап көрсек, бір 31% мынау әйел азаматтардың зейнет жасын төмендетуге байланысты сұрақтар қойған, жер қатынастарына байланысты сұрақ ұсыныстар берілген, жаңағы денсаулыққа байланысты, білімге байланысты, тіл мәселесіне байланысты, мінекей осындай сол мәселенің барлығы ары қарайда осы конституция қабылданғаннан кейін, жаңа ата заңымыз қабылданғаннан кейін жаңа нормалардың қабылдануына импульс береді. Иә. Yeah. Соның барлығын импульс береді. Сол оның барлығын сол түсінуіміз керек. Иә. Қаһарман бауырымыз айтқандай, ол атазаң өзгергеннен бізге не пайда дейді ғой. Ол атазаң өзгергеннен кейін соған тиісті өзге де әр саланың заңы өзгереді деген мәселені түсіндіріп жатырсыз қанша уақыттан бері. Содан кейін енді сол ұсыныстардың бәрі жерде қалып атқан жоқ. Кешегі барған ауылдарымызда да мына сайлау комиссиясының мүшелерімен де сөйлесіп жатырмын. Қалай халық сайлауға бұрында қалай келуші еді? Қазір қалай ойлайсыздар десем, бұрында ол жаңағы қазақи ауылдарды айтып жатыр. Таңғы сағат әлгі малын өріске айдағаннан кейін таңнан біз таңертең 5-те келіп 6-да келіп сосын кейін 7-де ашады ғой. Сонда біз 6-да келсек есіктің алдында 3-4 адам тұрады дейді. Біз ертерек дауысымызды беріп шаруамызға кете берейік деп. Иә, сонда көрдіңіз бе анау өзінің жауапкершілігін біліп тұр ғой. Ол адамдар өзінің жауапкершілігін біліп тұр, шаруасы бар, кету керек, бірақ мен барып алдын ала дауысын беріп кетейін, күні бойы бермей қалам ба деп. Сондай азаматтардың өзіне қуанасын, сол барған жерде осы ардагерлерімізде, жастарымызда айтып жатыр, сондай жаңа барамыз Қазақстан үшін, жаңа Қазақстан үшін дауыс береміз деп өздерінің пікірлерін айтып жатыр. Сол бір үлкен бір бізге бір қуаныш ұялатады, жігерлендіреді бізді. Иә, халқымыз бәрі енді қазір уақытта осыған түсініп отыр екен ғой. Президентіміздің маңайына топтасайық, бәріміз жан жаққа саяси партия болып бөліп атсақ, қоғамдық бірлестік болып бөлініп атсақ, сен, мен деп, билік, халық деп бөліп атсақ, онда біз дұрыс дамуға бармаймыз. Біз дұрыс дамуға баруымыз үшін бәріміз президентіміздің осы алға қойған осы жаңару деген мәселені, саяси реформаға қолдау білдіруіміз керек деп ойлаймын. Осы жолда барлығымызды шақырамын. Осы мәселеде
azamattык өзлөрүнүн белсенділигин таанытууна 5-чи маусым күнү. Энди биздин өзүбүздүн партия мүчөлөрүнүн баарлыгы сол күнү барып, катысып, өзүнүн отбасылары менен катысып, осуган бир ауыздан колдоо билдиребиз өз тарабыбыздан. Ары карай да бул шаруалардын иске асууунда биз өзүбүз осы маселелерди талкуулайтын болабыз. Жана облыстык маслихаттын депутаттарын да айтып атыр го, сол сыяктуу биздин аудандык маслихаттардын депутаттары бар. Казыр баарлыгы көз ачып Karakta azamattar koy. Sonuçtan da bağırlığımız baramız. Olsun. Dürüst. Kaki? Şimdi bugünkü studiyağa şakırıp, jalpılama pikir almasıp, osu referendum jönde, o şerde talay dünya aytılıp jatır, sizlerge ülken alğız. Şimdi jalpılama aytatımız, oblıs köleminde bizde 20 kal ortalık jumış asap tur. Hazırkı günü. Облыс акимдигинин сондай-ак жергиликтүү акимдиктердин сайттарында шайлоочулар тизиминде көзүңдү тексер деген жел кошулган. Урматтуу көрөрмендер, мүмкүнчө өздөрүңүздө сол тизимде барсыздар ма жоксуздар ма тексерип койсоңуздар, тексерип ондон кийин барып жалпылама жаңгы аттестерибиз айтып жаткандай. Энди үлкен бул саясий наукан 5-чи маусым күнү бул Казакстандын болашагын айкындайтын күндүн бири болмак. Сондуктан да ар азамат өзүмдүн пикирим осы Казакстан Республикасынын азаматы болгондон кийин өзүнүн болашагы үчүн, өзүнүн болашак урпагы үчүн, элибиздин бейдели үчүн мүмкүнчө өз жанагы пикирлериңизди, дауыстарыңызды ар участкаңызга барып, ар участкаңызга барып өздөрүңүздүн пикирлериңизди берүүгө жана чакырам. Дүрүс, мына хабарыбыздын соңунда Bir nersе esime түшүп турду жаңа белсенділік әр кім атсалысу керек деп айтып жатырмыз ғой. Жаңа сіз айтып жатсаңыз әлеуметтік желіде мысалы осыған қарсы болып жатқандар азаматтар да жетерлік, иә? Ой, бұл не өзгертеді дейсің бұдан? Сол баяғы жартас, сол жартас осылай әшер бір саяси науқанды өткізеді дағы, сонымен халықты алдайды дағы, өздерінің шаруасын ары қарай реттей береді деген пікір әлі тұр. Енді Бұл отырып алып сын айту деген өте жеңіл. Ең жеңіл жолы да. Бірақ енді соны түзеуге сен не үлес қосып жатсың деген мәселе бар. Осы тұрғыдан алғанда марқұм досымыз, осы белгілі журналист, осы телеарнаның директоры болған Бейсен Құранбек бауырымызға осындай мәселені айтып барамыз ғой. Ол бауырымыздың өз өмірде бірнеше принцип болатын. Сонда біз бір жұмысқа қатысты, бір адамға қатысты кемшілігін айтып, сын айтып барамыз ғой. Сонда айтады, жақсы, сын айтқаныңыз дұрыс, енді не ұсынасыз дейді де маған. Соны түзеуге. Сол кезде бүйтіп ойланып қалатынбыз да. Өй, мынау дұрыс емес, Бейсеке, мынау мынандай болып жатыр, бүйтіп жатыр, сүйтіп жатыр дегенде. Жарайды, ол дұрыс екен сындарыңыз. Енді осыны түзеуге сіз өзіңіз не ұсынасыз деген кезде ұсынысым жоқ болып қалатын да. Міне, қазір бізде қоғамда да сондай азаматтарымыз жетерлік. Сын айтқанға бәріміз шеберміз. Мен де айта аламын отырып мысалға. Бірақ енді болды ғой жетеді мысалға. Сіз айтып тұрғандай жалпы осында келіп тұрған барлығымызда ертеңгі еліміздің ертеңі бір жарқын болса екен, болашағымыз жарқын болса екен деп қазір енді 5-ші күні референдумға дауыс беріп, 6-шы күні біз керемет жарқын жаңағы дамыған мемлекетте топ етіп түсе қаламыз деп айта алмаймыз. Бірақ енді осы соның бастамасы ғой. Бір сілкініп барлығымыз кірсек. Мен ел ойлайтын шығар, осы жігіт міне жаңа 5-6 хабар арнады, осыған біреулер ақша төлеп қойған ба екен, мына жұртты үгіт насихат жасасын. Олай емес, мен шын мәнінде өзімнің бірінші рет жүргізушілік міндетім, екіншіден азаматтық өзімнің ұстаным болады. Рас, ол кемшілік деген жетеді. Енді соның бір бастамасы болу үшін бір қадам жасалу керек қой. Жаңа айтып отырсыз, бір үйдің мәселесіне қатысты 100 адамды шақыра алмаймыз. Сонда біз бір үйдің мәселесін шешу үшін 5-6 адам жиналатын болса, бүкіл мемлекеттегі мәселені шешу үшін біз не істеуіміз керек? Егер де әркім өзінің даусын бермесе, осыған белсенді қатыспаса деген кішкене енді көрермендерге де айтып жатқан ойым ғой өзімнің. Сондықтан енді бүгін мінекей референдумның соңғы үгіт-насихат айтылып қалатын, көрер халыққа жеткізіп қалатын әлі уақытымыз. Әйтеуір барынша сол уақыт пайдаланып жеткізіп жатқанымыз ғой халыққа. Енді бұл жерде рұқсат болса мен айтайын дедім.
Мысалы, ар ким өзү жана өзүнөн бастасын деген аңбе. Биздин отбасыбыздын, өзүбүздүн ар кайсыбыздын чатыбыз бар. Туускандарыбыздын чаты бар, группаласыбыз бар, класстасыбыз бар. Сол класстастарыңыздын группаластарынын чатына 5-чи маусым күнү референдумга кел деп бир өзүңүз сол маселени жаздыңыздар ма? Ар адам өзү мисалы группаласыңыздан мен мисалы өзүмдүн мактанганым эмес, энди өзүмдүн семьямдын чатына салдым да, энди ар калада турады го балдарым. Соған жазып жердім, қайсын қай сайлау учаскесіне баратындарыңды анықтадыңдар ма? Анықтасаңдар 5-ші маусым күні барып дауыстарыңды беріңдер деп. Соны жазып жатыр, қызым, балаларым жазып жатыр, біз барамыз, біз мынандай учаске, мынандай учаске, соны келін кішкентай бала мен үйде отыр. Сол баламды жазып жетті, мен білмеймін қайда баратынымды, ұлан біледі деп. Соны ұлан дегенін мен балам біледі деген ғой, қайда баратынымды, сөйтсе келін қыз жазып жіберіпті жерге. Улан биле демесе мына жерден сайттан кара өзің қайда баратының деп. Сол сияқты әр қайсымыз өзіміздің дос, жаран, ағайын, туған, көрші құлаң барлығына ең құрмаса бір 5-10 адамнан алып барсақ сол жерге жүріңдер деп. Енді сол күні бір азар болса, бір сағат уақытыңыз бар. Қатты алыс дегеннің өзінде. Сол бір сағаттық уақытыңыз алдағы бірнеше жылдың мәселесін шешуге кәдімгідей ықпал ететін. Бәріміз ой түйсігіміз бен түсінуіміз керек. Мінекей сондықтан ол бұл ешқандай насихат үгіт емес, жалпы өзіміздің тағдырымыз өзіміздің қолымызда. Егер де шын мәнінде біз дамыған мемлекет көргіміз келсе, ұрпағымыздың келешекте бір керемет гүлденген мемлекетте өмір сүргенін қаласақ, онда бүгіннен бастап біз қадам жасауымыз керек. Осымен хабарымыз тәмам. Енді бүгіннен бастап тағы да ескерте кетейік, 12:00-де бәрі тоқтайды, иә? Тіпті жеке мына азаматтарда соны ескеріңіздер, жаңағы әлеуметтік желіге, басқа жерлерге ол әлгі саяси ұйым мекемені есептемегенде жеке азаматтарды тоқтату керек өзінің, иә, үгіт насихатын. Сондықтан осыны ескеріңіздер, барлығымыз енді бір әкенің баласындай 5 күні таңғы сағат 7-ден бастап мынау референдумға атсалсайық. Келесі жұмада жақсы бір көңіл күймен, жақсы бір хабармен жолыққанша нәсіп етсін Алла. Сау болыңыздар, құрметті көрермен.